Шалдың баласы. Бисмилла рахман рахим деп айт әуелі. Бұл балам нағыз ғылымның сөзі мәуелі. Жүрегімде зікір салауат, кеудемде жан аманат, басымда тәж дәулет, құлағымда азан қаумет, көзімде нұр Мұхаммед, мұрнымда ырзық жәннет, аузымда кәләм шахадат, қолымда қайыр сахауат. Бисмилла деп айт әуелі. Сары шал отыр құймақ боп миға сәуені, немересіне күнде үйрететін әуені. Баланың басын қатырып дейді баласы, келінімен де бітпей жүрген бір дау еді. Немере жалтақ, әке шешеден мұш көрген, жұбатады ата өксігін тыйып ішкерген, оқыған жанның көрмедім дейді оңғанын келмеске кеткір сәбеттік сары үшкөлден. Ішкендер арақ, жегендер нәжіс кәлбаса, не болар Құдай назарын түзу салмаса. Ойыңда Алла тәбәрәк, мойныңда парыз сүннет, уәжіп мұстахап, жүзіңде иба әдеп, қалыбыңда иман әдет, иығыңда қос періште ой берекет, беліңде кемер қуат, дізеңде ізет құрмет, рухыңда ақыл парасат, нәпсіңде сабыр қанағат, аяғыңда жол шариғат, алдыңда ақ құбылаң пір тариқат, діліңде мағрифат, мақсатың дүр хақиқат болмаса, сүрген ғұмырың, көрген қызығың далбаса. Баталған пірден атамнан қалған сөз еді, үйреніп ал балам, көп жүре қоймаспын мен даса. Әке қайғысы тазармай жатқан қора көң, шешенің зары сабақ көреді олар ең. Шырғаға түсіп бала жүр, кетсе қасынан, ертең өлем деп қорқытады ата моламен. Ұзамай саршал аттанып кетті молаға, баласы қалды ие боп өзі қораға. Қақ деп қалғанда атасының түскен аузынан, сар бала ұзақ жылап жүреді далада. Өткен бір жолы өлтіріп шеше сабасын, ата жоқ сірә көрсетер ығын панасын. Көрші кемпір кеп айырып кетті әйтеуір, өй өңшең қарлар, ұрма деп шалдың баласын. Әке қытымыр, көбейген шаруа енапат, шеше көк айыл әкесін айтып сабатат. Мектептен шыға үйіне қайтпай сарбала, молаға қарай еңіреп жылап баратат. Өлімі шалдың соққы болды бұл ғаламат, шамның түбінде сабақ оқиды қабағат. Қалғып баратып түйіп қалғанда шешесі, жыбырлайды ерні, жүрегімде зікір салауат.